Біріккен ұлттар ұйымының адам құқықтары жөніндегі жоғарғы комиссары Наванет Хемпилей Қазақстандағы жұмыс сапарын еліміздің сыртқы істер министрі Ержан Қазықхановпен кездесуден бастады. Оңашада бас қосқан тараптар Қазақстанның адам құқығы саласындағы міндеттемелерінің орындалуы жайлы әңгімелесті. Сондай-ақ 2013-2015 жылдары Біріккен ұлттар ұйымының адам құқықтары жөніндегі кеңесіне Қазақстан кандидатурасын енгізу сынды бірқатар өзекті мәселелер талқыланды. Біріккен ұлттар ұйымы бас хатшысы орынбасарының сапары Астанада жалғаспақ.